Қазіргі заманғы педагогикалық технологияларды сабақта қолдану әдіснамасы. Қарастырылатын сұрақтар: қазіргі заманғы педагогикалық технологияларды оқу-тәрбие үдерісіне ендіру жолдары. Қазіргі заманғы педагогикалық технологиялар бойынша өткізілетін сабақтарға қойылатын негізгі талаптар. Қазіргі заманғы педагогикалық технологияларды сабақта қолдануда мұғалім негізі тұлға. Қазіргі заманғы педагогикалық технологияларды оқу-тәрбие үдерісіне ендіру жолдары. Жаңа педагогикалық технологияларды қолданысқа енгізуде оқу-тәрбие үдерісінің қолайлық жағдайларын туғызу, оның базалық қорын жасау жұмыс саласының негізгі болып табылады. Осы орайда ең әуелі мектепке керегі білімді педагогика әдістемеден хабардар оқыта білетін мұғалім, оқыту ісіне керекті құралдар қолайлы һәм сапалы болу, мектепке керегі белгіленген программа деген ағартушы ғалым Байтұрсыновтың өміршіңдегін байқаймыз. Оқу үдерісін технологияландыру білім беру жүйесінің мұғалімнің ғылыми әдістемелік және қамтамасыз етулі жүйесі, мұғалімнің жеке әдістемелік жүйесі, оқу үдерісі, оқулықтар мен оқу құралдарын дайындау жүйесі, оқу жоспарлары мен оқу бағдарламаларын құрастыру жүйесі сияқты педагогикалық объектілерін жетілдірудің ғылыми негізделген көп деңгейлі, көп кезеңді үдерісі. Оқу үдерісіне жаңа педагогикалық технологияларды ендіруді жүзеге асыруда төмендегі жайттарды ұмытпау керек. Ең алдымен оқу орнының үдерісін технологияларын таңдап алынған мәселелердің жағдайын тереңдеп зерттеу. Бітірушілердің біліктілік сипаттамасы негізінде студенттердің кәсіби әрекетке дайындық деңгейіне терең талдау. Курстық, дипломдық жұмыстарына мемлекеттік емтихандар қорытындыларында талдау жүргізу. Бітірушілердің даярлық деңгейіне біліктілік, мөлшерлік талаптарды зерттеу және талдау, оқу орнының нақты мамандық бойынша білім беру бағдарламаларына, оқу жоспарына, оқу бағдарламаларына, олардың біліктілік, мөлшерлік талаптарға сәйкестік тұрғысынан талдау жасау. Ол квалификациялық мінездеме талаптарының сабақтардың мазмұнында өндірістік тәжірибе жинақтаудың барлық түрлерінің мазмұнында қорытынды мемлекеттік аттестациялау сұрақтарын тапсырмаларына көрініс табуы. Осы талаптардың оқу пәндері мен тәжірибе жинақтаудың түрлері арасында бөлінуі кәсіби әрекетке даярлықты қамтамасыз етуге ұжымдық жауапкершіліктің бөлінуі. Білімгерлерді кәсіби әрекетке дайындаудың әдістемелік және оқу материалдық қамтамасыз етілуіне талдау. Ендірілетін технологияның теориясы мен әдістемесін зерттеу. Жаңа педагогикалық технологиялар бойынша әдебиеттерді талдау. Бұл ұсынатын әдебиеттер бойынша ақпараттық тізімдерді жасауды, әдебиеттерді жинақтауды, түрлі көрмелер ұйымдастырып, оқытушылар біліктілігін арттыру жүйесінде әдістемелік сағаттар, озық тәжірибе мектебі, мәселелік семинарлар тағы басқа талдаулар қажет етеді.
басқа оқу орындарының салалық құрылымдардың оқу үдерісіне қазіргі заманғы педагогикалық технологияларды ендіру, тәжірибесімен танысу, ол журнал, мақалалар, ғылыми еңбектер, жинақтары, басқа оқу орындарының жұмысын бақылау, тағы да басқа. Берілген бағыттағы өз тәжірибесін пәндік циклдық комиссиясы, ПЦК, мәжілістерінде талдау және талқылау. Және педагогикалық технологияларды оқу үдерісіне енгізуге шешім қабылдап, педагогикалық ұжым алдында перспективаға мақсат, міндеттер қоя отырып, педагогикалық кеңесте жаңашылықтың мәнін түсіндіріп, оның жүзеге асыру жолдарын жобалау, тәжірибелік эксперименттік жұмыстың жоспарын құрастыру. Тәжірибелік эксперимент жұмыстарды ұйымдастыру жаңа педагогикалық технологияларды меңгеруге оқытушыларды жалпы ынталандырумен қатар оқу орнында тәжірибелі, белсенді, бастамашыл ендірілетін технологияның мәні мен мазмұнын түсінген 8 бен 12 оқытушылардың тұратын тәжірибелік эксперименттік топ құрған жөн. Оларға барлық оқытушыларға қазіргі заманғы педагогикалық технологияны меңгеруге көмек көрсету қызметі, өз тәжірибесін демонстрациялау және талдау жасау, нәтижелерін эксперименттік түрде тексеру міндеттері жүктеледі. Сонымен бірге оларға оқу жоспарлары мен оқу бағдарламаларын қайта жасау, толықтыру, енгізуді қамтитын оқытушылардың қазіргі заманғы педагогикалық технологияның ғылыми әдістемеліктің қамтамасыз етуіне көмектесу міндеті де қойылады. Назарларыңызға рахмет. Mm-hmm.